Оралда халықаралық балаларды қорғау күні қарсаңында брейк-данстан ашық чемпионат өтті. Жыл сайын жалауын көтеретін джемпати осымен 20-шы мәрте ұйымдастырылды. Бел оған 100-ден астам өнерлі жас қатысты. Брейк-данс жастар арасында кең танымал би түрі. Джампати чемпионаты қаламызда соңғы 20 жыл бойы тұрақты түрде ұйымдастырылып, өрендерді бекзат өнерге баулып келет. Оралдық брейк-данс мектебі осы уақыт ішінде 12 мыңға жуық жасты тәрбиелеп шығарған. Командалар бұл мерейтойлық концертте бас қосты. Это как отчетный концерт. Мерейтойлық шаралар әдетте финалдық концерт түрінде өтеді. Бірақ біз үшін бұл нағыз батыл. Белгілі бір уақыт аралығында біздің балаларымыз брейк-данстан қандай дағдыларды меңгерді, қандай жаңа элементтерді үйренді, соны анықтаймыз. Яғни біз үшін бұл кішігірім емтихан деп айтуға болады. Және мұндай чемпионаттарда біз әр 90 сайын өткізіп, дайындығымызды үнемі пысықтап отырамыз. Чемпионат жас ерекшелігіне қарай екі кезеңде өтті. Балалар, жасөспірімдер және кәсіби бишілер барлығы 100-ден астам биші өз тобында сынға түсті. Сайысқа қатысушылардың шеберлігін тәжірибелі брейк-данс бишілері бағалады. Қазылар алқасының құрамында би әлемінде Анкл Вова лақабатымен танымал Владимир Кожевников те бар. Действительно, это сочетание танца и спорта. Бұл шын мәнінде би мен спорттың үйлесімі. Қазір брейк-данс спорттық пән ретінде брейкинг деп аталады. Және олимпиадалық спорт түріне айналды. Біз бүгінгі жарыстың мейлінше олимпиадалық ережеге сай өтуіне атсалысатын боламыз. Жалпы оралдық бишілердің шеберлігіне тәнті болдым. Болашақ чемпиондар осындай жарыстарда шыңдалады. Чемпионатқа арнайы қонақ ретінде шақырылған Ганет Альмухаметовтың айтуынша, брейк-данстың жастарды өнерге тәрбиелеп, спортқа баулудағы маңызы зор. Ақтау, Шымкент, Орал қалалары командаларының аталмыш би өнерін насихаттаудағы еңбегін ерекше атап өтті. Кішкентай балдарды жима, осындай өнерге шақырып, соларды үйретіп, бар командасымен балдар әйтеуір денсаулығы бір нәрсемен айналысын деп нәтижені енді көріп отырмын. Осындай үлкен болмаса да шағын дәрежеде ата-аналар жиналып отыр. Соған да рахмет. Чемпионат екі күнге созылады. Жеңімпаздар дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Динара Жұмабекқызы, Қалбек Ақырап, Саят Самиғолла, Ақжайық ақпарат.